Аспанды басқаруды үйренген қоқыс. Сен бір жыл бұрын лақтырып жіберген пластик бөтелке енді жаңбыр жауа ма, жоқ па, соны шешеді. Қиял ғажайып сияқты естіле ме? Ғалым керісінше екенін дәлелдеген. Жаңбыр өзгеден пайда болмайды. Су буына ылғал жиналатын микробөлшектер қажет. Табиғаттағы шаң немесе тұз секілді. Нанопластик өлшемі 1 микрометрден кіші бөлшектер ауаға көтеріледі. 2024 жылы Америкалық химия қоғамның журналында жарияланған зерттеу нанопластиктің жасанды конденсация өзегі ретінде әрекет ететінін көрсетті. Осылайша ол жауын-шашынның қалыптасу механизмін өзгертеді. Тұздан айырмашылығы, пластик бұл процесті бұрмалайды. Жаңбыр тамшылары ұсақталып кетеді, немесе ірі бұршаққа айналады. Жауын-шашын аймақтары ауысады. Нөсер болу тиіс жерде құрғақшылық, ал шөл болу тиіс жерде нөсер жауады. Аспандағы қоқыс жердің ауа райын қайта жазып жатыр. Бұл теория емес. Пластик аэрозольдері қазірдің өзінде бұлттардың ішінде бар. Олар табиғи тепе-теңдік бұзып, жиі нөсерлерге, теңіз добындай бұршақтарға және муссондардың ығысуына себеп болуда. Аспандағы пластик көптеген аймақтағы ертеңгі су тасқындарының негізгі себептерінің бірі. Қоқыс эволюциядан өтті. Қоқыс полигоннан климаттың дирижеріне айналды. Ал қызып жатқан мұхит пластиктің нанобөлшектерге ыдырауының одан әрі жылдамдатып жағдайды ушыра түсуде.